Адамдардың сырт келбеті секілді ішкі жан дүниесі мінезі мен қасиеттерінде де сан алуандылық болары анық. Әйтсе де бір қызығы, біздің мінездік ерекшеліктерімізді сыртқы түр-тұрпатымызға қарап та анықтауға болады екен. Мәселен, біздің қолдарымыз, біздің ең жақын деген адамдарымыздан артық мінезімізді сипаттап беру мүмкін. Психологияда адамның сырт келбетіне қарап, мінез құлқын, тұлғалық ерекшеліктерін анықтайтын саланы физиогномика деп атайды. Ендеше физиогномика бойынша мінез анықтаудың қыр-сырына үңіліп көрейік. Мына қолдың саусақтарының ұзын болуы, ол көбіне, мысалы, қиялы жақсы дамыған, және өзі сезімтал, басқа адамдардың пікірін өзіне тез қабылдап қалатын, тез өкпелеп қалатын адамдардың, және мына шығармашылықпен айналысатын адамдардың, және сонымен бірге жалқаулығы басымдау адамдардың қолының саусақтары үшкір болады. Және де мына қолдың саусақтарының қысқа болатыны, ол бір ізденіспен және алдына қойған мақсатқа жетуге ұмтылатын мақсатшыл адамдар. Мұндай жандар физикалық күшті қажет ететін ауыр еңбекке бейім келеді. Ал саусақтарыңыз қысқа және майлы келсе, сіз физиогномика бойынша айналадағы жайттарға байыппен қарайтын, артық іске көп араласпайтын жансыз. Қолдың қаттылығы адамның батылдығын, тәуекелшіл әрі қайратты екенін айғақтаса, қолдың нәзіктігі сіздің жұмсақ мінезді жан екеніңіз дәлелдейді. Мұндай жандар көп пікіріне тез иланғыш келеді. Кез келген адамға өзі туралы есту, не болмаса өзің мінез құлық туралы пікір тыңдау қызық деп ойлаймын. Осы тұста енді менің қандай адам екенімді, менің ішкі жан дүнием қандай екенін анықтап берсеңіз. Жақсы. Мысалы, сіздің саусақтарыңыз ұзын. Бұл саусағы ұзын адамдар шығармашылық жұмыстың адамдары. Басқа адамдармен қарым-қатынасқа түскенде сіз олармен тез тіл табысып, солармен тез араласып кетесіз және өзіңіздің де мысалы алдыңызға қойған мақсатқа жету үшін сіз ештеңеден тайынбайтын тұлға екеніңізді көрсетеді. Мінекей, адамның қолына қарап та мінезін көруге болатынына көз жеткіздік. Сүтпен біткен мінез сүйекпен кетеді деген сөз бар. Дегенмен, жаман әдеттен аулақ болып, көркем мінез қалыптастыру өз қолыңызда екенін ұмытпаңыз.